Юнгузги яхшылық балы телекараушылар эфирде қараша шеркеш өкметлік телерадиокомпаниядың ноғай бөлігі береміз соңғы хабарларды. Қараша шеркеш өкметлік университетінде Суын Капаевтың 95 жылығына бағысланып Саулай Россиялық конференциясы озды. Мына күндерде халқымыздың ақсақалы Ноғай Герауы икон халықтан Юсуп Хаджи Джимакулов өзінің 90 жылық мерекесін белгілейді. Москва қаласында Фарида Сидахметованың «Язуым, язу» кітабының презентациясын ұйғынладылар. Қараша Шеркеш өкіметлік университетінде республикадың халық язушысы Имам Алидың ұлы Суын Капаевтың 95 жылығына бағысланып, Саулай Россиялық конференция озды. Карачаевск қаласынан Рабиат Кокованың репортажы. Ноғайдың белгілі әдебиет классигі Суын Имамалиевич Капаевтың 95 жылығына бағысланған Саулай Россиялық ілмі-практикалық конференцияның мәнісі мөлшемі бек икон. Амалламады ұйғынлаушылар Умар Алиев атлы Қараша Шеркеш өкімет университеті әм Россия Ноғайлардың федералық мәдениет автономиясы. Әлмі конференцияда Ресейдің түрлі қалаларынан, емюртларынан келген әлімлер, әлмі тергеу әм білімлендіру орталықлардың, йоғары оқу отанлардың әмі орта мектеплердің оқытушылары қатынастылар. Барысы 100-ге жуық қонақлар. Имам Алидің ұлы Суын Капаев 20-шы өмірдің ноғай әдебиетінің классигі. Оның яратушылығында ноғай фольклорының әдетлері, икон тарихы болған ноғай мүлеттің яшауы, түрлі тармақлардың әдемлері, бай художестволы дүниесі. Бұл қыралымызда Россия халқыларының маданият асабалығының елі деп белгіленген. Қараша Шеркеш республикаға 100 ел толады. Қараша Шеркеш ілімі тергеу институтына 90 ел. Сонда әлде Қараша Шеркеш өкімет университетінде Суын Имам Алиевич Капаевтың 95 елығына бағысланған Саулай Россиялық ілімі тергеу конференцияды озғару, әлігі заманда мүлетіміздің алдында тұрған сорауларды ортаға салмаға амал береді, деді өз сөзінде конференцияда жүргізуші Қарашай Балкарин Ноғай филология кафедрадың профессоры, филология ілімлерінің докторы Насыпхан Суюнова. Иылғанларға қошылау сөзлері мен конференциядың құлығына етіміз сағынып, кішігі бұудың проректоры Марина Кубанова, Ноғайлардың федералық маданият автономиядың басшысы Валерий Казаков сөйледілер. Баспа министрінің орынбасары Ислам Хубиев иығы қаварман бөлісті. Тезден Суын Капаевтың 400 бет болған кітабы дүния көрейік. Қараша Шеркеш республикадың ілмі тергеу институтының басшысы Рамазан Хагапсов, Россиядың ілмі академиядың Дагестан ілмі орталығының профессоры Магомед Магомедов, язушының қыралымыздың әдебиетінде еткен қосымы, қалдырған қалын ыза ақында айтып, оның шығармаларынан үзіклер оқыдылар. Астрахань ноғайлары Суын Имам Алиевич Капаевтың асарларын сүйіп оқидылар. Оның кітапларына таянып тілді үйренеділер, деді өз сөзінде Астрахань ноғайлардың ноғай мәдениет орталығы деген ямағатшылық қозғалыстың етекшісі Ильдар Ильмухамедов. Ұзақтан келген қонақ жоғары оқу отанға сауғалар ұзатты. Сондай болып Суын Имам Алиевичтің ұлы язушы Иса Капаевке ноғай мәдениет орталығының атынан күмістен ясалған байрақ белгісін сауғалады. Сау болыңыз көп. Вот сондай былай икон конференция вообще бізге керек, қаты керек. Біздің тіліміз жоқ болып жатыр. Традициялар, тарихымыз мытылып жатыр жайлап. Вот соның үшін бізге сондай конференция керек. Қосылып, жан-жақтан келген ноғайларды қосылып, жинап бір жерде. Вот. Соның үшін вот сондай затлар бізге қатты керек. Ол келгенде біздің ойшылды икон байрам айналатаған еді. Несін оның шығармаларында ол өзінің замандасыларын керек дертін, ойын, сезімін көрсетеді таған еді. Ол өзі бек ноғай халық ауыздама жаратушылығын біледі таған еді. Жырларды, дестанларды, алғысыларды бәрінде ол өзінің шығармаларында келіскен елі келістіріп, ұйыстырып, халыққа жуық етеді таған еді. Тұрысы, жүрісі оны әлемет еді. Оның бәрі өзі келіседі, мен оның бұрынғы ноғай ақырып биге ұқсатады таған еді.
Махачкаладан келген Алим Фания Кусегенова Суин Капаевтың шығармаларының Ноғай адабиат тарихында орны, фольклор әдетлері ақында толы хабар берді. Қарашай Балкарим Ноғай кафедрадың доценті Софият Кукаева язушының қара сөзбен язылған тіл байлығы ақында айтты. Филология әлімлерінің докторы профессор Петр Чекалов язушы Джигутановтың «Лаба» деген романда Ноғай сюжеті ақында қызықлы білдірулерді етті. Тереклі мектеп орта мектептің оқытушысы Насыпхан Жумаева Суин Капаевтың Ноғай үй кітабының оқу программасында орны ақында хабарлады. Суин Капаев бізім адабиятымыздың классигі, бізім халқымыздың міне деген язушысы, язушысы дегенім оның ішінде шайырлігі де, оның бәр еткен істері де кіреді. Ол алдыңғы орынды алады бізім германшы адабиятымызда. Имон адабиаты язған міне шығармалары арасында белгілі орынды бізім халқ ауызлама яратушылығымыз алады. Ол міне сол бұрынғыдан келген халқ ауызлама яратушылығын бүгінгі несілге дейім, ондан соң келеектегі несілге дейім еткереді. Менің докладым Ноғайдың үйі Суин Капаевтың очеркіне бағысланған еді. Бу очерктің мәнісі бек екен, неге десе онда Ноғайдың яшауы әрбір яғынан көрінеді. Ондағы Ноғайдың алдыңғы билері, мұрзалары, бикелерді, Ноғайдың асы, Ноғайдың мүлкі бәр яғынан да алынып қаралған икон бек мәнілі. Оның очеркі, соны мен өзім докладымда анализ етіп, бүгін көрсеттім. Конференциядың қатынасушылары, КЧГУ-дың ректоры Таусултан Узденовқа Буэманелі амаламады үйгінлағаны үшін разылығын білдіріп, университет Ноғай тіл әм адабиат оқытушыларын шығаратаған сыңар йоғары оқу отаны екен белгіледілер. Конференциядың барысында республикадың білімлендіру әм үлімі министерствасынан, Россияда әм оның тысындағы ямағатшылық орталықлардың атынан құтлау телеграммалар түстілер. Айтпағы Түркия үкіметінде Суин Капаевтың Ноғайдың үйі деген кітабы дүния көрік. Оны түрк тіліне Джемил Сұтбаш көшірген. Конференциядың үлімі кесегі біткен соң, елғанлар Аштархан, Дагестан әм Қобан Ноғайлардың саз программасын сүйіп қарадылар. Айтпаға ершілар әм сазшылар қылқовызда ойнадылар, домбыра шалдылар, үйректі өр өткен Ноғай ерларын ерладылар. Бір байрам болып қалмай, үлімі елісті болды икон. Неге десең, үлімі докладлар айтылдылар, үлімі айқасу болды. Ян-яқтан келген қонақларымыз осы бізім озғарған амалламызды көркілі етті, іштелігін терен етті сосы затын, бізге көңіл берді. Албыда да сосындай амалламалар етіп, бізім маданияттың міне деген адемлерін, бізім маданиятты үстірген адабиятқа күш берген адемлеріміздің, ақсақалларымыздың атын үйретпеге сосындай амалламалар ярдам етеділер. Елбетте, сосы байрам болған үшін сосы елес, кенеде біз мүлетіміздің маданияттын алдында тұратан көплеген сорауларды ортаға саламыз. Атадың әм ұлдың үміті бір болса, ісілері алтынға айланар деген біз мата бабалар. Солды да Капаевлардың язушылық сұлыбын бүгінлерде йоғар өлшемді Қаршай Шеркеш республикадың халқ язушысы Иса Капаев бардырады. Бала икон беремін мен. Не десең, нау саулай Россиялы конференция. Ол бірінші кере бізім мұны республикада яшаған язушыларға бірінші кере етіледі. Сондай кепке абылай айтқым келеді, сау бол мұндағылар, мұндағы
мына етекшілерге, университетте қаладың етекшілеріне, бек икон мына мүсіраулымыз, не десең, мына қалады атам өзді бек сүйгон. Атам мында келе таан еді. Мында бір творчестволы интеллигенция жиылған ере алдым. Бүгінгі күнде әдебиятқа бізге атамның шығармалары тіптері сапсау болып көрінеді. Не ол ең жоғары жерде тұрадылар оның нелері. Сол Ноғайдың үйі сөйледілер. Үлкен қайда да басқа нелері шығармалары. Олар сол ең жоғарыда халыққа көрін болып тұрадылар. Ну, сол жатшылар үшін де ашық сондай көрім жатлар бізде көп болсын халықта. Сол жат ақында вот айтқым келеді. Рабят Кокова, Ислам Урумов, соңғы хабарлар. Сөйлеп болса рекламаның заманы, соң студиямызға қайтармыз. С 18 июня по 17 июля в Кисловодском цирке спектакль «Клоун», посвященный столетию Юрия Никулина. 2-96-58. Категория 0+. Окна в рассрочку! Оконный комбинат. 8-938-333-92-0. На станцию техобслуживания требуется механик-автослесарь для ремонта и обслуживания транспортных средств. Черкесск, улица Подгорная, 1Б. Подробности по телефону 8-988-617-75-78. Всероссийская государственная телевизионная и радиовещательная компания представляет. Чебоксары. С 13 по 15 июля 9-й Всероссийский фестиваль «Человек и вера». Медиафорум о сохранении духовно-нравственных ценностей, культурных традиций страны. Приглашаем к участию журналистов теле- и радиокомпаний. Прием работ до 20 июня. Подробности на сайте чгтрк.ру. 12 июня. В День России. Всероссийская государственная телерадиокомпания проводит фестиваль-марафон молодежной патриотической песни «С чего начинается Родина?». Лучшие голоса страны прозвучат на мультимедийной платформе «Смотрим.ру» и на официальном сайте ГТРК Карачаево-Черкесия. Споемте, друзья! А вы знаете, что можете зарегистрировать свой бизнес всего за один день? Так быстро вы можете стать индивидуальным предпринимателем или создать общество с ограниченной ответственностью с одним владельцем и типовым уставом. Для этого войдите в сервис сайта ФНС России «Государственная онлайн-регистрация бизнеса». Выберите вкладку «Индивидуальные предприниматели» или «Юридические лица» в зависимости от того, что вы планируете регистрировать. На странице государственной регистрации представлена подробная пошаговая информация и примеры. Нажмите кнопку «Зарегистрировать». Для подготовки документов введите необходимую информацию, и сервис самостоятельно сформирует заявление в нужном формате. При регистрации ООО выберите подходящий типовой устав и на завершающем этапе нажмите кнопку для формирования решения о создании компании. Дополнительные документы при регистрации ООО прикладывать не нужно. При регистрации ИП к заявлению необходимо приложить сканированную копию паспорта. На завершающем этапе подготовленные документы потребуется подписать квалифицированной электронной подписью. Если у вас ее нет, то вы сможете получить ее в любом аккредитованном удостоверяющем центре. Их полный список вы найдете на сайте Минцифры России. Результаты рассмотрения направленных документов вы получите на электронную почту. Эта информация также будет доступна на странице сервиса при входе в свой профиль. Пользуйтесь! Желаем удачи! Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с Федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный прием в Черкесске по улице Красноармейская, 33. Обратиться по телефону 28-00-56 или оформить электронное обращение на сайте губкчр.ру.
Мына күннерде халқымыздың ақсақалы Ноғай Ерауы икон халықтан Юсуп Хаджи Джимакулов өзінің 90 еллық мерекесін белгілейді. Мерекедің алдында біз сыйлақ сақалда қонақта болдық. Керауызлы кер жәмбай, керзіңі қай жәмбай, қайтып жолыңды тап жәмбай. Бетегелі ерде қыраусын, Ерау ел ерде ерауысын. Ас бергенін итісін, мал бергенін құлысын. Танауыңа талғыздыр басарман, тіліңді тартпай көмі көйден суырман. Қылышта тиер мойныңа, ек ойланып қанша бұсыр қойныңа. Қарттар деп айтты танедім. Балам айттайым, аляқ болсаң дейді. Аляқ болсаң. Әші, бұл яққа бір қайтам айтсаң да бір дейді. Бұл яққа мұң айтам айтсаң да бір дейді. Мен анауын ақам, ерлайдан еді ақамнан алғаман. 90 жасындағы Юсуп Хаджи Джимакулов икон халқ ауылының сыйлы яшаушыларының бірісі, бүгінде атасынан айтулы Ноғай Ерауы хангерейден ескен бұрынғы Ноғайдың батыр ерларын ерлайды. Еңіл болмаған яшау елін өткен Юсуп ағай бір күнде төмен болға ек, құлықтан тоқтаға ек, тура елінан тайғаны ек. Мұнда тоқтамызда туғаман, әші, сөзсіздің қасыңызда, сөнерді, хангерейден туғаман мен. Анам ақбілек аты. Атам Хангерей, әші Темірқанын ұлы, әші. Мен сон өрді яшағаман. 52-й ғотқа үйім сонда колхозларда құлық өтіп, нетіп, 52-й ғотты служба кеткемен. Сибирде служит кеткемен. Срок 3 жыл еді. 7 айда лишний тұрғамын анда Сибирде. Город Кемірпте, әші, сонда служит етіп, сонан қайтып кегемен, сонан кегене соңды, үш күннен соң бригадир келді, Юсуп атыңды арбаңда пірнимат еттіп, служба кетке декім құлық өткен атымды арбамды беріп, құлық өткемен. Әші, соны мені қауғадан кегенер кіп, пашаялар, нелер, арбажылар бірге құлық өтіп, қырда, әші, таудан ағаш тасып, сәт етіп, колхозда зерна, Камбайдан тасып, сөйтіп қылық өткемен ақылы, мен әші. Оның мұнянды сапқоз болды, 50-ті өтті. Сапқозда қылық өткемен, 61-й өтті пенсия шыққымен. Әші, пенсия шығып, соны-соңды қылық өткемен мен, тоқтағаным жоқ. Юсуп ағай әуелде болған затларды есіне еге алады. Ноғайдың әдетлері ойылы байыртаған ақында айтады. Бұрынғы тойлардың ярасықлығы манелігі ақында да хабарлайды. Сөйтіп ерлап бізді қартылар қарайдарды, мені құп ұқылды, соларды ерлап Ноғай ерлар. Әші алды Ноғайлардың еріміз барды бізім ерлар ерлайды әне кәру әші. Сөйтіп өз көміз қартылардың жүнде біз қартылардың айтқаны закон өте бізге әрі болып қолық өткеміз әші. Тауға неге барсақ та қартылар незат айтса соны етіп починация етіп ағашты кесіп арбаларын дүйкөмлерін әне қауадан енерді кіп ашайлар. Арбасында бірге тиеп сөйтіп ергіміз біз қартыларға тыңлап ергіміз әші. Бұрынғы адет сона да еді ақылы әші. Тойда тойлап, сона да еді ақылы. Адет жол бұрын әрі өді, сөлігін дөйтті ғу әші. Сөйтіп қолық өтетті әне. Жас басқа ерге түсетті әне еді. Со түскен ерінен орайда шалып жасты кеші. Алып келетті әне күйіні. Ва-ха-хай, жойтылғаныңызды таппамыз алып келетірміз деп әші. Ясты әкеліп, жүгі құрғыстып, сөнгерді женелері, қардашларының пішелері қолымын соғып-соғып жасты келдің ме деп, әші құшақылап нетіп, кеншекті күндіз есік алына шығаратан әді екі женесі. Алдына күлмелі бетінде явады қазбалы мен, алдына да күлмелі неріне. Екі жәңгесі екі еннен деп отыртып, қасында отырып, бір қарт, менде қарт, «Ва-ха-хай, қайнағасы жолда қалды» деп.
ақшатта слап қобшы дотыра дотырып шыта, қайнысы елді қалды деп ойнатып, бұрын сона да еді. Ноғай халқымыздың бай айтып таусып болмаған халқ яратушылығын білген, құланған адемлер сөйлегі заманда өкінішке көп туылар. Солардың бірсі Юсуп ағай Жымакулов болады. Юсуп Жымакулов Ноғай тілімен біргесіне ерлі мүлетлердің тілілерін Шеркеш, Қарашай, Абаза тілінде сөйлейді. Сөйтіп араб тілінде сыйлы Құран оқиды. Ене сондай, ұста ем өнерлі халқымыздың сыйлақ сақалына біз берік денсаулықты сағынамыз. Оның аузынан енді де көп ерлар айту тақпақлар Ноғайдың асыл сөздерін естеріміз деп сенгіміз келеді. Алимат Матакаева, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Түнеулерде біздің ердесіміз Адыйхабл районының сұт приставларының бөлігінің құлықшысы Альбина Кумукова Саулай Россиялық конкурсының Керу Кавказ федералық округі бойынша кезуінің еңушісі болып танылған. Толы хабар алдыдағы беруімізде. Альбина Кумукова сұт приставларының Адыйхабл район бөлігіне 2017 жылда келген. 5 жылдың ішінде яс адем өзінің ісіне мұқайят, қайратлы, құлығын соңына еткеріп білетаған құлықшы етіп көрсетіп білген. Көбіншісі мен құлығым байланысты алиментлермен, алимент құлықлар жүргіземін, балаларға ярдам етемін, аталарымен қатынаймын, аналарымен қатынаймын. Алиментлер ашып қиын құлық. Шалсамыз, құлық етеміз. Көбіншісі сөйлесіп, қатынасып, аңлатып, адамдардың екі жақтында мәнелеріне шығамыз. Мен білемін, Альбина, сен ең басында өзің сайлаған кесіпің ұнауыма байланысты тұрды. Приставларының құлығыма сен өзің медигің қайтып болды да, қайты сайладың, қайты кедің ұнау болып бар. Ашы, мен ең басында медик болып құлығы тұтаным. Оқуға Манставрапыл медицинский колледжді. Екінші профессиям приставларға келісі өледі, соның үшін сайлап, сүйіп құлығыма келемін. Түнеулерде сүт приставларының арасында білдірілген Саулай Россиялық конкурсының тамамында Керу Кавказ федералық округының ішінде біздің ердесіміз Альбина Кумукова алимент төлеулерді толтыру бойынша бірінші орынға тиесілі болған. Конкурс бірінші этап Карачаево-Черкесияда болған еді, ондан да бірінші орынды беріп, СКФО-ға шығарған еділер, онда да өлем регионлардың ішінден бірінші орынды алдық. Бірек күннен Москваға ұшақтан алақ айтса, Москвада да үшінші финальный этап конкурса болақ, сонда Кавказ керуді көрсетіп барақпан. Сүт приставларының бұл бөлігі бүгінгі күнгі етімісілі әрекетлі тағандарының бірі сылып саналады. Сонынан біргесіне соса адамдардың күнделік әрекетлері еңіл тұл. Болса да олар өз істерін намысымен толтырмаға шалысадылар. Біздің службамыз қолы өтеді екі районға. Адыйхабл районы и Ноғай районы. Құлық өтеді бізде 18 адам. Районымыз кішкей болған үшін құлығымыз көп. Соның арасында бізде келеді қағытлар алиментінің үстінен. Со алиментінің үстінен бізде конкурс өткен еді. Со конкурста бізде өтті Альбина Кумукова. Бірінші орында алған. О бізге бей үкен етіміз. Ендігісі алда, оны да конкурс тұрады Россияға барақ. Представлять етек бізім республикамызды, бізім регионымызды. И біз оны әсенен, что бізге бірінші орын атак едік орды. Құлығымыз күннен күнге ауыр болып барады, қағаттар көп келеді елден елға. Но құлықшыларымыз бұл күнді ұстайаслар. Бірінші күн құлық өтпейдер, құлығын заманның үстіге шалысадылар. Бұл етімісілері Альбина Кумукованың бірінші үстінікілер туыл. 5 жылдың ішінде ол көплеген мүсіреу хатларманда сауғаланған. Озған елларда егілердің санында танылған. Біз Альбина Кумуковаға ЕМО-ның іс елдасыларына алдыдағы сілерінде еғары етімісілерді сағынамыз. Алимат Матакаева, Мухаммед Ашыбоков, соң хабарлар. Түнеулерде Москва қаласының Ноғай Ямағатшылығы, Қараша Шеркеш Республикасының халық шайыры Фарида Сидахметовадың «Язуым, язу» кітабының презентациясын ұйғынлады. Бегі күн амалама болды. Алла шүкір, бег әру елі кепті өтті. Онда Москвадың тап ортасында дар деп аталған маданият орталықта, кітапханада. Бір 30 адем елді, ондайда көп туылады, ама сол 30 адемнің ішінде бәрі де оқитан,
ногай адабиятты, маданиятты сүйетан, аңлайтан адемлер. Бір бәрді со менім өнершілігімді ару білетан адемлер елған әділер. Көшәлдің оқушысы Джалил Оразбаев, онда Москвада ол дизайнер, рекламалар етеді, белгілі болған ол бек икон, ярасықлы баннер еткен еді. Адемлер елдылар, шешекелер мен бір кішкей сауғалары ман, мен танымаған адемлерді, мені бір өзінің бір туған адемдей көріп, сөйтіпті бек көп сұраулар болдылар. Көшірмелер ақындады, ноғай тілінің мәселесі ақындады, кітаплердің шығуы ақындады, көп сөйледік. Міні ол бір әйелді елған адамдарды болып, сондай бір елі елғыс болды. Бегекон разылығымды білдіремін, ноғай ямағатшылықтың басшысы Рашид Акказиевке. Сосы елғысты ұйғынлағанларға Мұрат Саргешевке, Калимат Лукмановаға. Дөрт камераман соқтылар, оны икон передача етіп, онан соң интернетте көрсетті еклер. Менім ятлауларымды оқыдылар, ерларымды ерладылар. Бізім ердесіміз Марина Соболева келіп, орыс тілінде ерлады. Мен Гудерместе педучилищеде маа орыс тілін жүргізген оқытушым Татьяна Павловна Евсегнеева келіп, мен со оқу еларымды есіне түсірді. 3 сәт болды сол елғыз, 3 сәт бір тыныстан өтті. Бәріне де бек ярады, бөтінді мен өзіме де ярады, не десе бұл елғыз әлі бұлтырдан алып әзірленеді әнеді. Ама өзіңіз білесіз, маразлар ман, бүгінгі яшаудың қалыбы ман артқа тартылды, болса да өтті. Ем сол зат менім көңіліме бек елі болып тиді, ерегіме най болып тиді. Сүйін Қапаев ақында, оның мерекесі ақында да айттым. Бұл хабар тек менің ақымда туыл, мұның оғай адабияттың бүгінгі әлі ақында хабар болды. Сонымен бәлі елдастылар, білдіру белі көз құлығын бұтырды, алдыда сізді күн әлі ақында білдіру сақылайды. Яқшылықпан қалыңыз. Бұн тамбыз айының 6-сында Қараша Черкес Республикада күн аралас бұлтлы. Черкес қаласында кеше ауа 19 градус, күндіз 26. Ноғай районында кеше ауадың елулығы 19 градус, күндіз 27-ге дейін көтерілмек.